Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Көп уақыт болды, мен видео салғаным жоқ, жұмыстармен қарбалас болып. Мынау алдыдағы өздеріңіз көріп жүрген қиярлар қазір кісі бойын қойып алды, төбеге жетіп алды, теріліп жатыр. Терілгелі де көп болды. Біз қазірше, байқап тұрсаңыздар, бірде бір арам бұтақтарын алғанымыз жоқ. Себебі әзір өз күші өзіне жетіп тұр. Ол бұтақтарды біз астынан бастап сарғайып, қуаты жетпей жатқан кездерде бастап кесіп алып, шығарып тастайтын боламыз. Енді көбісі ұқсамайды, кейбірісі 1 метрге жетпей астынан бастап бұтақтай бастайды. Әркімнің әртүрлі тәсілдері бар, соны көрсетейін дегем. Сосын соңынан қосылып жатқан оқырмандарға ассалаумағалейкум. Бұрыннан бар оқырмандарға да қалдарыңыз қалай? Менен видео, жаңалық күтіп жүргендеріңіз белгілі. Сіздерден өтініш, енді бұны осы каналымызды жандандыру үшін осы азғантай 300 қанша оқырмандар атсалысуымыз керек. Тек қана қазақ тілінде болғаннан кейін, қазақ тілін түсінетін барлық халыққа жетсе екен дейміз. Алла қаласа, бұдан кейін жақсырақ, жақсы кеңестер, нелер, бейнебаяндар түсіріліп тұратын болады. Өз өз уақытымен жанданып кететініне сенемін. Баршаңыздың деніңізге саулық, істеріңізге береке, мол табыс тілеймін. Тек қана алға! Мұрат, Алматы облысы, Еңбекші Қазақ ауданы, Бәйтерек ауылы, Мұрат Агро жылыжай шаруашылығынан түсіріп жатырмын. Түсіріп жатқан Таңжарық Шотайұлы. Телефон 8 707 680 60 66. Рахмет.